Құрматты мұсылман бір туғаным, бір падыша өзінің қолында іштеп жатқан үш жігіт бар екен, біреуісіне қарап, қолды іштеп жатқан өзінің жанындағыларға, екіге екіні қошқанда беш болады десе, ова падышам, екіге екіні қошқанда беш болады. Екіншіге қарап, екіге екіні қосса беш болады десе, екіншісі, ова падышам, екіге екіні қосып, дағы бірді қосып қойсақ беш болады. Үшіншісіне қарап, екіге екіні қосқанда беш болады десе, падышам қандай еді, екі мен екі беш болмақ. Екіге екіні қосқанда төрт болады, беш болмайды деп тұр. Ертесі жұмысқа келсе, бірінші екінші бар екен, үшінші жоқ екен. Жұмысқа келмей қалып тұр. Анан қайда қалды, аны мұны сұрап тұр, вазірдіге келіп, падышаның вазіріге. Кеше падыша бізге шындай сұрау берді, мен мұнтып жауап бердім, бұл мұндай жауап берді. Екіге екіні қосқанда беш болмайды деген, жұмысқа келмей қалып тұр, падышайды берген ғой дейді. Сіз сұрап шығыңыз десе, анам вазір падышаға келіп тұр. Падышам, үшінші адам жұмысқа келмей қалғанының себебі не болды десе, мен біріншісінен сұрадым дейді. Екіге екіні қосқан беш болады десем, ова падышам беш болады деді, ал өзі жалғаншы, жалғаншы екенін өзі де біледі деп тұр. Екінші адамға екіге екіні қосса беш болады десем, ова екіге екі төрт, тағы бірді қосып қойсақ беш болады деді, бұл ақылды адам, бұл маған керек деп тұр, бұл қалпышта керек. Бірақ үшінші адам, жоқ, екіге екі қосқан ешқашан беш болмайды деді. Алтыншы жыл, бетке шындықты айтқан емес, андай адам маған керек емес, ошондуктан жумуштан айдадым деп тұр. Эми вазирим шу суроодо сага берейинчи деп тұр. Экиге экини кошкондо канча болот десе, вазир падышам, сиздей акылдуу адамдын маселесин мен чечүүгө бизде акыл кайда деп тұр. Сен дейди мунафык дейт, эки жүздү, силер да бизге керексиңер деп тұр. Бирок урматтуу мусулман бир тууган, чындыкты айта албаган тили жок шайтан. وَمَنْ كَانَ اللَّهُ مَعَكَ وَلَوْ كَانَ اللَّهُ مَعَكَ وَمَنْ يَكُنْ عَلَيْكَ. Егер Аллах сені менен болса, ким сага душман боло алат? Егер Аллах душман болса, ким сени куткарып ала алат? Кайда болбогун, кандай акпалда болгон, Алла менен бол. Алладан корккун. Рызык берүүчү Алла, өмүр берген Алла, жаныңды алуучу да Алла. Бендеге кул болбой, Кудайга кул болор. Акулу каули хаза ва астагфируллаха ли ва лакум. Бул сөзүмдү айтып, өзүмдүн кемчилигиме жана жамааттын кемчилигине истигфар айтып кечирим сурайын. Жаратканга жалбарып истигфар айткыла, тобо кылгыла, тобонун истигфардын кабыл боло турган кезинде жериндесиңер.